Қайырлы күн достар, бүгін сіздермен тұздалған қызанақтар, яғни пикантный помидоры дайындаймыз. Осы рецепт бойынша помидорға ерекше дәм беруге болады. Сондықтан міндетті түрде жасап көріңіз, видеоны соңына дейін қараңыз және менің каналыма жазылуды ұмытпаңыз. Бізге керегі қызанақтар және ас көк, тәтті бұрыш, уксус және сұйық май. Бірінші заправкамыз дайындалып аламыз. Ол үшін барлығын весиға өлшеп құясыздар. Менде зәйтүн майын қолдандым. Сіздер басқа сұйық майдың түрлерін қолдансаңыздар да болады. Осы сұйық майдың үстіне қазір яблочный уксусымызды қосамыз, яғни алма уксусы. Менде алма уксусы 6%, прям идеальный келеді. Уксусымызды, жаңағы зәйтүн майымызды барлығын осылай весиға қойып, өлшеп алып, алдын ала заправкамызды дайындап қоямыз. Қантымызды қосамыз, тұзымызды қосамыз. Сосын барлығын жақсылап араластырамыз заправкамызды. Міне тұзымызды қостық. Жақсылап барлығын араластырамыз. Заправканы алдын ала дайындап қойыңыздар осылай. Сонда қант та тұз да еріп жақсы болып тұрады. Келесі ас көктерімізді тураймыз. Петрушка, укроп және кинза. Кинзаны міндетті түрде қолданыңыздар, себебі кинза ерекше дәм береді салаттарыңызға. Осындай ұсақ бөліктерге бөліп турап аласыздар ас көкті. Прям жақсылап тұрып сатыңыздар. Укробымызды тураймыз қазір, жаңа петрушкамыз турап болдық. Кішкентай бөліктерге бөліп турайсыздар. Келесі бізде кинза. Кинзаның сушеный түрі бола ма деп көбісі сұрайды менен, бірақ сушеный түрінен гөрі осы свежий түрі жақсы, өйткені дәмі ерекше болып шығады свежий түрінің. Енді осыны жаңағы сұйықтық заправкамызға салып, жақсылап араластырып, үстінен чесногымызды күштен өткіземіз осылай. Күш болмаса, соқтап турасаңыздар да болады. Барлығын араластырып, тағда қойып қоямыз. Келесі енді переціміз, сладкий перец дейді ғой, тәтті бұрыштарымызды кішкентай кубик қылдырып, яғни 4 бұрышты етіп тураймыз. Менде замороженный болды перецтарым мұздатқышта, яғни қатырылған. Сіздерде балғын, яғни свежий түрі болса, өте жақсы болады. Перецтарыңыз әртүрлі түстен болсын, светофор түс дейді ғой. Сонда салаттарыңыз әдемі болып тұрады. Менде оранжевый және осындай жасыл түс болды, өйткені помидор менде қызыл түс, яғни сонда әдемі болып тұрады да, помидордан ерекшеленіп тұрады да, күшті әдемі бір свет беріп тұрады. Міне енді помидорларымызды осылай тазалап, яғни жуып алдық алдын ала. Сосын оны осындай үлкен бөліктерге бөлеміз. Негізі бұл салатқа черри помидорлары прям идеальный келеді. Осылай беті жабылатын ыдысқа астына бірінші туралған жаңа қызанақтарымызды қоямыз. Бір қабат, оның үстіне осылай бір қабат соусымызды сеуіп шығамыз. Оның үстінен тағы да помидорлы қоямыз, екінші слой, екінші қабат, және бетіне тағы да соусымызды құйып шығамыз. Қойып болғаннан кейін помидорларымызды. Осылай қойыңыздар, сонда жаңағы сіңіп тұрады прям соустарыңыздың дәмі. Міне бетіне тағы да соусымызды сеуіп жатырмыз. Тура осы видеодағындай істеңіздер, жасаңыздар. Міне дайын болды. Енді біз бетін жабамыз да холодильникқа 2-3 сағатқа салып қоямыз. Қарапайым помидордың өзін осылай жасап, ерекше бір дәм беруге болады. Сондықтан сізде міндетті түрде жасап көріңіз. Дәмі өте ерекше болып шығады. Оны бірінші жасап көру керек, дәмін татып көру керек. Сондықтан жасап көріңіз. Сәттілік, ас болсын.